Сәлем, достар! Достар, бүгін біздер ютубер болатын боламыз, видеоның тақырыбынан көргендей. Ал біз кеттік, ютубер таңдайтын боламыз. Достар, мен, маған осы ютубер ұнап тұр. Ал кеттік, таңдайық. Ал енді кеттік, бастайық. Бізде осындай басталған болатын. Бізде, короче, ақша тауып жатырық мына жақта. Біз, короче, ютубер болатын боламыз. Достар, сіздер комментария жазып, лайк басып кетейік. Достар, мінекей, біз ютубер болып жатқан болатынбыз. Бізде, мінекей, мәссаған, мына жақта біздің ең алғашқы компьютеріміз мынандай екен. Енді бұдан, короче, подписчиктер табатын боламыз. Енді компьютерге отырып алып, шоқылап видео түсіреміз, достар, монтаждаймыз, комментарий жазамыз, вот өйтеміз, ютубқа видео жүктейміз. Осылай ғой, короче, күніміздің бәрі осылай өтетін болады. Бізде 100 оқырманға жетті, достар. Достар, давайте шын өмірде де 100 оқырманға жеткізіп тастайық. Ал бізде осындай болып жатыр. Бізде, достар, сразу біз дамып жатырық, спидран жасап жатырық қой мына ойында. Енді тезірек, достар, біз дамып кетейік. Достар, давайте сіздер каналға тіркеліп, лайк басып кетейік. Шын өмірде де 100 подписчик, 200 подписчик, 300 подписчикке жетейік. Достар, мен осы айдың соңына дейін 100 подписчикке жетемін деп мақсат қойған болатынмын. Сол үшін, достар, сіздер де комментарий жазып, тіркеліп кетейік, менің мақсатыма бірге жетейік. Ал, достар, біз осылай, короче, ақша жинап жатқан болатынбыз. Короче, мынандай бүйіндігарды аламыз и және де біздің ақшамыз енді көбейіп тұратын болады. Осылай енді осылай алып отыратын боламыз. Бізде ақша нормальный. Ей, енді мына 4000-дікін сатып алатын боламыз. Оған шейін біз мына жақта алмаған заттарымызды ала тұрайық. Осыны аламыз, осыны аламыз. И және де біз тағы да бір компьютерге отырып алайық, шоқылап кішкене бір подписчиктерді көбейтіп қояйық. Опа, видео саламыз, осылай контентті көтереміз, калачокты көреміз. Короче, бізге енді 112, короче, бізде 1000 подписчик болайын деп жатыр. Қазір 200 подписчик қосылса, 1000 подписчик болатын болады бізде. И және де былай ақшаларды, ақшалар бізге көп керек. Неха, короче, өйстіп мынаны бүкілін қойып тастайық. Тезірек бюром дейді, осыны қояйық. Мына ағылшынша екен, көбінесе түсінбей жатырмын, ағылшынша екен. Ей, достар, мінекей, осы жерде біз үйімізді осылай істеп жатқан болатынбыз. Опа, сатып алдық, бүкілін сатып алып жатырмық. Мына қазір біреулер кірсе, ұратын боламыз. И және де біз екінші этажды ашып жатқан болатынбыз. И және де біз кеттік, компьютерге кетейік. О, мына жақта көп зат жиналып қалыпты ғой. Ашып тастайық. Мынаны кейін ашамыз. О, бізде, достар, новый камера. Енді бізде веб камера болады. Міне, веб камера тұрған жерде өйстіп компьютерде отырып видео салатын боламыз. Достар, екі көрермен қосылыпты. Біздің каналымызда 1500 оқырман бар екен. Достар, давайте сіздер де каналға тіркеліп, тезірек, достар, 100 подписчикке жеткізіп тастайық. Бізде қазір арнада 50 подписчик. Тағы бір 50 подписчик болса, біздің каналда 100 подписчик болады. Иә, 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 достар, сол үшін давайте каналға тіркеліп, лайк басайық, менің, короче, арманыма бірге жетейік. Ал біз осылай, короче, дамыта беретін боламыз. Бізде мына жақта әдемі әдемі заттар шығып жатыр. Енді мынаны бүйтейік, істей салайық. Бізде енді екінші этаж салып жатырық. Ал ана адамдар болса мықты мықты. Достар, менің менде екі аккаунт бар. Мынау, мына аккаунтымда қазір мен әлі дамыған жоқпын, бірақ ана аккаунтымда менің бір миллиондай ма қара көрерменім бар сондай. Короче, иә, ана аккаунтымда ол, короче, Roblox аккаунтта, осы ойында. Шын өмірде, иә, менде шын өмірде 50 ақ подписчик. Ал, достар, давайте тезірек 100 подписчикке жеткізіп тастайық. 54 па подписчик қой менде. Қазір енді 100 подписчикке жеткізіп тастасақ, күшті болатын еді. Бізде қазір 3000 подписчик екен, достар. Короче, ана ойындағыны айтып жатырмын. Шын өмірде бізде басқа подписчик. Енді бізге осылай кіреміз, ана 30 мыңдығын сатып алайық, керек болады бұл. Короче, бізде енді осылай көбейіп тұратын болады. Ал астыға түсіп, ақша жинайық, подписчик жинайық. И бізде мына жақта не болды? Міне, адамдарды көрейік. Мына жақта бізде 80, мына оң жақта ма, сол жақта ма, білмейді екенмін, әйтеуір 80 миллион. оқырманы бар бір адам бар екен. И және де бізде 10 миллион не дейді, адамы бар адам бар екен, 6 миллион адамы бар и 35 мыңға оқырманы бар адам бар екен. Енді бір адам кіріпті, ноль подписчик екен. Бізде бағана сондай болдық қой. Қазір бізде 5 мың қаралы, 5 мың оқырман. И және де, достар, бұл жақта біз қаншаншы орында тұрық? Подписчиктер бойынша бесінші орында тұр екенбіз, алтыншы орында басқа адам тұр екен. И және де біз осылай дамыта береміз. Біреуде 14 миллион ақша бар екен, бізде қазір 13 мың теңге бар. Қазір ана ақшаларымызды алсақ, олардан да бай болып кетеміз ғой, достар. Мына жақта, айтпақшы, перерождение жасасақ болады екен. Бізде қазір 11% екен ана салып жатқанымыздың. Ана аккаунтымда бір 50%-і ма орындалған. Енді ол аккаунтымды кейін көрсетеміз. Біз қазір өзіміздің, короче, осы немізді жалғастыратын боламыз. А мен подписчигім жетпейді екен, 7000 подписчик болды бізде. Енді төсегімізді ауыстырамыз. О, біздің төсек кайф болды, қараңыздар. Мына анадан арқам ауырып кететін еді, бір таспа, бір нәрсе. Мынадан енді арқам ауырмайтын болды. Енді мына шкафтарды ауыстыру керек, сөйтіп менің бөлмем әдемі болады. И мынау телевизорды да ауыстыру қажет. Ал осылай біздің, достар, мен телевизорды көрмеймін. О, міне, мына жақта светіміз бар екен. Свет, светті өшіріп қосуға болады. И және де бізде осындай гүлдер қойған болатынбыз. Мыналарды сатып алмай, сатып алудың керегі де жоқ. Мен ана аккаунтымды сатып алғанмын, тым пайдасыз заттар, достар. Оданша біз осындай, короче, ақша беретін заттарға көңіл аудару керек. И және де мә, анау 80 000 теңге дейтін. Мәссаған, достар, 80 000 дейді. Мына 5 мыңдықты алайық. Бізде енді осы ақшаны жаратып кетейік осы неге. Короче, бізде осындай, короче, мыналарды аламыз. И және де 2000 ақ теңгемізбен астыға қайтатын боламыз. И ол астыда бізде, достар, енді 30 000 теңге жиналып тұр екен. Бізге 80 000 теңге керек. И және де мына жаққа кіріп, мынауымызды ауыстырамыз. О, әдемі болды, қисық емес. Мына бір геймер біз, короче, ана ютубердің, бір ютубердің несі ғой, фотосын. Мынаның орнына менің фотом тұр деп елестете беріңіздер. И және де мына жақта біз 70 оқырманына береді екен секундына. И біз осыны 100 қылып қоймаймыз ба? 100 секунд, секундына 100 подписчиктен келіп отырады. Сондай кайф қой, достар, сондай болса. Шынымен ондай емес қой, секундына 100 подписчик келу дейтін. Мә, ол дейтін 100 подписчиктің өзін әрең жинайды ғой. Шын, ютубта айтып жатырмын да. Мына жақта кайф екен, секундына 100 подписчик жинап аласың. Бұ жақ дейтін, мә, кайф қой онда. Ал біз осылай, достар, енді 100 подписчик істеп алайық осыдан. Короче, бізде 10 не қалыпты, істеп тастайық соны. 98, енді 100-ге дейін апарып тастаймыз. 100 болды. Енді секундта 100-ден беріп тұрады бізге. 16 мыңды алып алайық. О, кілеміміз жақсарып қалды. Енді бізге мына 20 мыңдықтарды алу қажет, одан кейін аламыз. Қазір біз мынау 66 мың теңгемізді алып алайық. 100 мың теңгемен үстіге барамыз или қазір 100 мың теңге дым болмай қалады, кішкене бір жасап алайық. Кеттік, достар, елдердің нелерін көріп қайтайық. Мә, мына жақта не бар екен? О, гараж. О, достар, мына жақта гараж бар ғой. Айтпақшы, мен гаражды ұмытып кетіппін ғой. Қазір машина сатып алатын боламыз, достар. Давайте, осы гаражда машина бар ғой, ана жерде машина сатып алуға болады. Гаражымызды әдемілеп қояйық да. Оны 10 мың теңгелік машина сатып алайын. Давай, сатып алдық. Қояйық. Мә, анау машинамыз, достар. Енді қазір біздің машинамыз осындай болады шығар, бірақ кейін өзгертетін боламыз. Қазір жүріп тұруға сол осы машина болады, достар. Енді жүріп тұруға, андай бір жерге барып келуге біздің машинамыз әдемі болып тұр. Енді бола берсін. Аналардың машиналары, Мустанг, мәссаған. Е, мынау не болды? Мына машина айдау осы қиын, осы ойында машинаны айдау қиын. И және де бізде осындай адамдар бар екен. Мынау жаңағы кірген адам емес пе? Ең бірінші кірген адам, иә, ең бірінші дегенде, андай ең соңғы кірген адам ба? Е, қойшы, мына машина айдамай қою керек, керегі жоқ қана машина. Дұрыс айдай алмайтын машина ғой. Енді мына жаққа қойып қоя салайық, осы жерде тұра берсін әдемі болып. И және де, достар, бізде осындай, короче, біздің қасымыздағы көршілеріміз. Мен енді үйім осындай болып тұр. Короче, үйге кірейік енді. 75 мың теңге жиналыпты, енді алып алайық. Енді кішкене, достар, осындай қатып жатқан болатын, кешірім сұраймын оған да. Опа, енді осылай, достар, шкафтарымызды ауыстырдық. Және де бізде мықты монитор, достар. Бізде енді мынау монитормен әдемі табуға болады. Енді мынау монитор, компьютер. Мына компьютеріміз әдемі, екі мониторлы. Анау бір монитор еді, еще стол да қысқа. Еще несі де, орындығы да жаман еді, креслосы. Мына арқан ауырып кетеді креслодан. Ал мынада ауырмайды, әдемі ойын ойнайсыздар. Енді кайф болып видео түсіреміз осылай, достар. Сәлем, достар! Бүгін біз мынандай ойын ойнаймыз, мынандай ойын ойнаймыз деп қазір де сондай видео түсіріп тұрмын ғой. Опа, енді осылай, осылай, осылай сап тастаймыз. И және де біздің секундына қанша, 150-ден беріп жатыр екен. 200 қылып тастайық. И сосын короче, қоятын боламыз и барып үстіміздегі заттарды істейтін боламыз. Достар, сіздер давайте лайк басып, комментарий жазып отырайық. Біз осылай, короче, істеп отқан болатынбыз. И және де осылай бізде осылай 76, 92, енді 100-ге аз-ақ қалған болатын. Опа, 1 8 1 8 екен. О, кайф, 200-ден беріп тұрады. Енді бізге 40 000 теңге керек. 40 000 подписчик керек. И ана іште бір нәрсені ашатын боламыз. Бізде тағы да 80 000 теңге жиналып тұр. Енді екінші этажға ұялмай бара берсек болмайды, өйткені біз мына 40 мыңды алып кетуіміз қажет. И және де, опа, осы 40 мыңнан стул немізді өзгертетін боламыз, достар. Дұрыс сөйлей алмай отырмын, достар, кешірім сұраймын. И және де мына жақта 10 000 теңге видеоны алайық. Короче, терезелерін бүкілін қойып тастайдым. Сондай, короче, ондайгар істейміз. Енді біздің ақшамыз көп болып тұрады. И және де плюс мына 30 мыңдықтарды алып тастайық. И және де осылай 5 мыңдықтарды алып тастай берейік. Біз бұларды заттар ғой, короче, алып декорация жасау керек. Мына бүкілін алып тастаймыз. Енді осылай, осылай ақша жетпей қалған болады. О, достар, мына жақта фрукты жеп алайық, алма жеп алайын, ням, ням, банан жеп алайын, жүзім жеп алайын, виноград. Ням, ням. А, тәтті болды. Кейін аламыз және. Ал біз кеттік. Төменгі қабатқа түсіп, 64-65 мың теңгемізді алып алайық. И және де ой, тоқта, мынау не, қатып кетті ғой. И және де бізде мына жақта бізде 100 000, 100 000 қаралым, не дата, 100 000 оқырман болса, бізде, короче, ана жақта не алатын боламыз біз? Кнопка алатын боламыз, достар. И және де бізде 208 подписчик. Короче, мына жақта бүйтіп істей береміз осылай. Короче, 500-ге дейін жеткізіп тастау керек, достар. Уже видеоны түсіріп жатқанына қанша минут болыпты, қазір көрейінші. Мынау не это, неміз қайда еді біздің? Мә, анау жоғалтып алған соң. Тоқта, тоқта, қазір тауып аламыз. Ей, көреміз қазір. Опа, опа, оп, қазір, достар, пауза. Короче, 13 минут болыпты біздің видео түсіріп жатқанымызға. И және де осылай, опа, осылай, осылай, опа, осылай, осылай. Қазір пауза. Короче, паузадан оралған болатынбыз. Енді біз сала береміз видеоны, достар. Мына жақта бізде 75 000 дейді, оған әлі ақшам жеткен жоқ. Ақша дегенде оқырман, мә, мен неғып ақша дей беремін. Короче, 106 000, 107 000 теңге жинап, 108 000. Енді машинамызға отырып, кішкене бір қыдырып қайтайық, достар, иә ма? Кеттік, ал, қыдырып қайтайық, машинамызға отырып алайық. Опа, кеттік, ал, отырамыз машинаға. Машинаға отырып алып қыдырмаймыз ба? Біздің қып қызыл машинамыз. Ой, машинам. Короче, түсіп қалыпты ғой машинамнан. Опа, кеттік, ал. Ішіне айдаған біртүрлі екен ше. И және де сыртынан былай айдап жүретін боламыз. Короче, 65-пен, 64-пен келе жатыр. Опа, енді осылай қыдырып қайтатын боламыз машинамызбен. Опа, осы жерге жүреміз. Короче, достар, бізде осындай машинамыз бар біздің. Ал енді осылай қыдырып қайтатын боламыз. 65-пен жүреді екен жай, бәрі нормально. Енді машинамыз ғой. Енді арзан тұратын машина ғой, 10 000 теңгелік машина. Қандай машина 10 000 теңге? Бір мықты машина сатып ала алмайсың ғой, сол үшін осындай жай жүретін машина. Достар, екінші сериясын шығарайын ба, жазып кетіңіздер. Бір нормальный қылып, иә, екінші сериясында бір жақсы ойнайтын боламыз тағы да. Ал, достар, комментарий жазып кетіңіздер. Осылай біз жүрген болатынбыз. Екінші сериясын кейін түсіреміз енді, достар, иә. Екінші сериясын шығарамын ба, шығармаймын ба, жазып кетіңіздер. Енді біз әлі аяқтамаймыз. Біз аяқтайды деп ойлап қалдыңыздар ма? Жоқ, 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 аяқтамаймыз. Ал біз әлі істейтін затымыз көп, біз аяқтамаймыз дейді. Жоқ, аяқтау бізде болмайды, бізге аяқтауға. И және де бізде 100 000 оқырман болды, достар, 100 000 оқырман. Енді бұндайға қашан жеткенбіз біз, достар? 100 000 оқырман шын өмірде. Мә, ана кнопкамен түсіп алу керек та. Достар, қалайсыздар? Біз күміс кнопка алдық деп. Бұйыртса, шын өмірде де осылай істейік, әмин. Енді біз кеттік, ал екінші этажға барайық, мына жақтағы ақшамызды алып. Иә, достар, шын өмірде де бұйыртса, алтын кнопка алайық, күміс кнопка алайық шын өмірде де. Давайте, достар, сол үшін қолдап кетейік біз, алтын кнопка алу үшін. Иә, ал ендеше біз осылай, короче, видеоны жалғастыра береміз, көңіл күйді құртпаймыз. И және де, достар, осылай, мә, анау ақшам бүкіл кухняға кетті ғой, достар. Мә, анау кухняда зат көп қой, мәссаған. Мынаны қарасаңыздаршы, мына камера ақша бере ма? А, 750 теңге беріп тұрады екен. Молодец, молодец, может быть деп қоясыз ғой. Енді бізде 750 теңге беріп тұрады анау. Короче, біз енді осылай, короче, келеміз да, мына 56 теңгемізді алып аламыз. Үшінші этаж емес, ой, екінші этаж, екінші этаж, екінші этажға келеміз. Мынаны ал, свет жағып қояйық. Не бәле, свет жоқ қой бізде. Опа, ананы бүйтіп келеді да, бүйтіп ала ма? Опа, ана басып тұру керек екен ғой, басып тұру керек, басып тұру керек екен. Ол керегі жоқ, біз басып неғып тұрамыз. И және де біз осы жерге бүйтіп келеміз да, 5000 туалет қойып қоямыз. О, достар, бізде енді туалет бар, қарамаңыздар. Мен өзім істедім, істеп алайын десем да. О, душ бар екен бізде, душ. Душыма кіргізіңдер мен. Шш деп жуынып алайық. И шығамыз душымыздан. И мына жақта фото, мен фотом қайда? Мына жаққа менің фотом болып қоймайсыңдар ма? Ой, мынау, е, мына фотоны қоймаңдар, менің фотомды қойып қойыңдар. Осылай деп тұрған фотомды қойып қойсаңдаршы. Ол айтып тұрмын сендерге, менің скиніммен фото қойыңдар деп. Короче, свет өшіріп кетеміз да, жақ жақ тұра берсін. Кеттік, ал астыға түсеміз, достар. Енді бізде осындай болып жатыр, 100 000 оқырманға жеттік. Тағы не істейміз енді? Мына жақта нан алып алайық. Не ол, түсінбедім. Ал енді мына жақта біз 250 000 оқырмандық дейді, ол керек жоқ бізге, достар. Ал, достар, мен, короче, осымен видеомды аяқтайын. Менің видеом 17 минут болып кетті ғой, ойбай, достар. Ал, достар, сіздермен болған мен, Жанарыс Ютуб. Иә, достар, бүгінгі серияда біз осындай екі этажный коттедж соққан болатынбыз. Достар, келесі бөлімде де жалғастырамыз. Ал сіздермен болған мен, Жанарыс Ютуб. Пока, пока, келесі серияда кездескенше.